Қалада жұмыссыздық деңгейі 0,18% ғана, 2119 адам. Бұл қалалық жұмыспен қамту орталығының мәліметі. Онда да 678-і жастар тәжірибесіне бағытталған. 355-і қысқа мерзімді қайта даярлау курсында оқып жатыр. 28 ақтөбелік шағын несиемен қамтылып, өз кәсіптерін бастаған. Әлеуметтік қоғамдық жұмыстарға 800-ден аса адам жұмылдырылды. Сонда жұмыссыз ретінде есепке алынғандардың бүгін тек 213 тұрғын ғана бос жүр. Ал жалпы биыл 14579 адамды еңбекпен қамту қарастырылған. Жоспар қазір 56%-ға орындалды. Бағдарлама 3 бағытта жүзеге асуда. Қысқа мерзімді оқытуға 945 адамды бағыттау қарастырылып, бүгінгі күні 376 адам бағытталды. Ол еңбекке нарығындағы сұранысқа ие мамандықтар бойынша автоэлектрик, парикмахер, дәнекерлеуші, сварщик, сол мамандықтар бойынша оқыту жүргізіліп жатыр. Ол қаламыздың колледждарында және оқу орталықтарында оқу жүргізілуде. Екінші бағыт бойынша 114 ақтөбелікке өз істерін ашуға немесе кәсібін кеңейтуге шағын несие беру жоспарланды. Жыл басынан бері 67 адамға 712 миллион теңгеге жуық қаржы берілді. Үшінші бағытпен әлеуметтік жұмыс орындарына 226 адам бағытталды, сондай-ақ жастар тәжірибесіне 826 түлек орналастырылды. Осы жастарға айтатынымыз, қазір оқу бітірген түлектер осы күнде бізде қазір құжаттарды қабылдау жүргізіліп жатыр. Сондықтан осы жастар тәжірибесіне бақытына жолдама алу үшін біз Уәлиханова 12 А көшесіне жолығуға жұмыспен қамту орталығына шақырамыз. Биылдыққа 9 бос жұмыс орындар жәрмеңкесі өтіп, 605 адам тұрақты жұмыс тапқан. Айман Болатқызы, Мерлан Аманжолов, Тәулік.